Сәлем достар, мен бүгін сіздермен жұмсақ үлпілдек болып шығатын аштықсыз жасалатын бауырсақтың рецептісімен бөлісетін боламын. Дәмі де иісі де өте ерекше болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Мен айранды микроволновкаға осылай жылытып алдым. Оның үстінен жарты шай қасық ас содасын салып 3 минутқа қойып қоямын. 3 минуттан соң осылай көпіре бастайды. Оның үстінен қант, тұз және ерітілген сары майымды құйып аламын. Сары майдың орнына өсімдік майын қолдансаңыздар да болады. Енді осылай араластырамыз. Араластырған сайын одан да қатты көпіретін болады. Қантымыз бен тұзымыз ерігенше араластырып, оның үстінен ұнды саламыз. Мен ұнды осылай ситодан өткізіп аламын. Ұнды ситодан өткізсеңіздер, яғни бауырсағымыз үлпілдек болып, әдемі болып пісетін болады. Және қалған ұндарымызды да салып, жақсылап араластырып, қамырымызды илейтін боламыз. Қамырымыз әдемі, жақсылап иленуі керек. Яғни араларында төмпешектер қалып қалмауы керек. Осылай қолымызбен жұмсақ қамырымызды илейміз. Қамырымыз қолға осылай жабысатындай болып иленуі керек, яғни қатты болып қалмасын. Енді қамырымызды 15-20 минутқа қойып қоямыз. Бетін осылай жауып қойыңыздар. Менде 20 минут тұрды. 20 минуттан соң алып, қамырымызды жайып аламыз. Қатты шұқа да, қалың да болып қалмауы қажет. Бұл қамырдан шелпек пісірсеңіздер де болады. Қамырымды жайып алдым. Енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша домалақ немесе төртбұрыш етіп кесіп алыңыздар. Қамырымызды тағы да бетін жауып 10 минутқа қойып қоямын. Бұл арада мен майды қыздырып қойдым. Енді бауырсақтарымызды қызып тұрған майға салып пісіріп алатын боламыз. Міне осылай бір жағы қызарып көтеріліп шығады. Енді екінші жағына да аударып пісіреміз. Бауырсақтарымызды осылай мен қағаз төсеп алып алатын боламын. Қалған бауырсақтарымызды да қызып тұрған майға салып пісіріп аламыз. Төмен отта пісірмеңіздер, аралары іспей қалуы мүмкін. Біздің бауырсақтарымыз дайын болды. Өте көтеріліп, керемет болып, үлпілдек болып шықты достар. Менің каналыма тіркеліп, видеома лайк және комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздерге ас болсын.